Жамбыл облысында жабай аңның етіне құмар азамат қолға түсті. Ол қызыл кітапқа енген қарақұйрықты жайратып салған. Шу қаласының тұрғыны енді сол үшін 18 миллион теңге айыппұл төлеуі мүмкін. 29 жастағы тұрғын құрып кету қаупі бар жануарды Жиембет ауылынан 25 шақырым жердегі алқаптан атып алған. Браконьер оның етін бөлшектегелі жатқан жерінен қолға түсті. Күдіктіден 16-шы калибрлі қос ұңғымалы мылтық тәркіленді. Ұсталған азамат сирек кездесетін аңды атып алған үшін қомақты айыппұл төлейді, немесе 6 жылға түрмеге жабылуы мүмкін.